Саламатсыздар ма? Біздің бүгінгі 18-ші дәрісіміздің тақырыбы – мінез. Мінез тақырыбында біз мына мәселелерге тоқталамыз. Мінез туралы жалпы ұғым, мінез бітістері және мінездің құрылымы. Адамның ісі мен қылығынан көрінетін, оның айналадағыларға қатынасын бейнелейтін кісінің тұрақты және тұрлаулы жеке өзгешелігі мінез деп аталынады. Мінез туа біткен қасиет емес. Ол біртіндеп өмір сатысында дамып, қалыптасып отырады. Мінезі мүлде бірдей болып келетін адам болмайды, бірақ өмір сүру ортасына, қоғамына қарай типтік мінез болады. Мінез өзгермейтін тума қасиет деп жаңа айтып кеткеніміздей, жалпы мінез бұл ешбір бала тумасынан еңбексүйгіш, не жалқау, тәртіпті, не ұстамсыз болып тумайды. Оның мінезі ұзақ жылғы өмір сүру барысында өмірдің сал алуан ағымына қарай тәрбие үрдісінің ықпалымен қалыптасып отырады. Мінез тумасынан пайда болмаса да, нерв жүйесінің, адамның табиғи жағының ерекшелігі мінез көрінгенде оның жекелеген бітімінің қалыптасуында байқалып отырады. Нерв процестерінің тең не тең еместігі, шапшаңдығы не баяулығы, күштілігі мен әлсіздігіне байланысты адамның іс-әрекетінде, мінез құлқында оның реакцияларына түрліше рең береді. Мәселен, екі адамның нанымы, сенімі бірдей болғанымен, оның бірі қызба, шапшаң болса, ал екіншісі байсалды, парасатты болуы мүмкін. Бірақ сенім нанымы бірдей, жаңа айтқанда екеуі екі түрлі. Мінез сапасының негізгі компоненттеріне мыналар жатады. Инабаттылық, гуманизм, адамдарға қамқорлық, жолдастықты қадір тұту, жұртшылықтың пікірімен санаса білушілік, өз міндетін орындаудағы жауапкершілік пен адалдық, бұлар мінездің негізгі компоненттері болып табылады. Осы мінезге байланысты Әл-Фараби былай деп атап өткен екен: адамның басына қонған бақтың тұрақты болуы жақсы мінез құлыққа байланысты деп. Сондағы біздің басымыздағы негізгі бақ бұл біздің жақсы мінезіміз болып табылады. Мінездің күшіне, мақсатына жету жолында алда тұрған кедергілерді жеңе білуде көрінетін адам ұстамдылығының мөлшері жатады. Соңғы сапа болмаса да, мінез өз мәнінде болмайды. Бойда қайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз деп данышпан Абай тегінен тегін айтпаса керек. Қабілетсіз адам болмайтын сияқты мінезсіз адам болмайды. Жаман болсын, жақсы болсын, әйтеуір адамда бір мінез бітісі болады. Бірақ жоғарыда айтқандай, түрлі сапалар, жаңа айтып кеткен сапалар осы қисып келетін үлкен мінезді адамдарда жиі кездесе бермейді. Біреуде бұл жағы жетпей жатады. Адам сондай-ақ түрлі жағдайда түрлі қылық көрсетуі мүмкін. Осыған қарап оның мінезі тұрақсыз екен деп бағалай салуға болмайды. Өйткені ол әншейінде батыл жігер болғанымен бірде осындай қасиеттермен көзге түспеуі мүмкін. Яғни ол батыл жігерлі болып қалғанымен іске байланысты ол осы қасиетін көзге көрсете алмауы мүмкін. Адамда қабілеттің дамуы кейбір тиісті мінезді бітістерінің болуын қажет етеді. Мәселен, табандылық, уақытша сәтсіздікке мойымау, еңбек сүйгіштік, интуизм сияқты мінез бітістерінің қабілеттер үшін ерекше маңызды екені түсінікті. Адам мінезінің ұлы білгірі Толстой былай деп жазады: көз ғана күліп тұратын адамдар болады. Бұлар қу және егоист адамдар. Көзсіз, ауызбен күлетіндер бар. Бұлар әлсіз, табансыз адамдар. Күлкінің осы екі түрі де ұнамсыз деп кеткен екен Толстой. Яғни осы біз Толстойды мінездің білгірі ретінде жақсы білеміз. Толстой жалпы күлкінің менменсіген, уылжыған, бақытты, жарқын, салқын, ыржалақтаған, момақан деген түрлерін ажыратып көрсетіп өткен. Мінез адамның жеке өзі үшін ғана емес, қоғам үшін де қажет. Кейде мінезі ауыр бір адам бүкіл ұжымға қырсығын тигізетін кездері болады. Осындай адамның әлегінен ұжымда тартыс, қайшылықтар туындап отырады. Өсек, өр салу мүмкін. Бұл қалаған адамдардың жұмысына, көңіл күйіне жаман әсер етеді. Сонда бір ғана адамның осындай мінезі барлық ұжымға жаңағы айтып өткен кері әсерін тигізеді. Мұндай жағдайлар жанұяда да кездеседі. Керісінше, ақкөңіл, жайдарлы адамдар айналасындағылармен сыпайы, жолдастық қарым-қатынаста болады.
жұртпен оңай шүркелеседі. Жұмыста да, тұрмыста да бір-біріне ілтипатпен қарап, әр адамның қызметі мен дем алысына қолайлы жағдай туындатады. Мінездің бітістеріне тоқталатын болсақ, мінездің бітістері бұларға отансүйгіштік, мақсаткерлік, борыш пен жауапкерлік, мейірімділік пен ізгілік, адалдық пен шыншылдықты жатқызуға болады. Бұлар жалпы біздің қоғамдағы ортақ мінез бітістері. Жаңа айтып кеткен отансүйгіштікке тоқталатын болсақ, бұл кісінің бойындағы күш-қуатын, білімі мен тәжірибесін халық мүддесіне, оның игілігіне, яғни адамның кір жуып, кіндік қаны тамған жеріне берілетін перзенттік борышы, оның кісілігін танытатын ерекше асқақ сезім. Бұл отансүйгіштік. Яғни отансүйгіштік кез келген адамның, жаңа айтып кеткен, өзінің туған жеріне деген перзенттік борышы. Ал енді мақсаткерлік болса, бұл мақсаткерлік, яғни оны мақсатқа талпынушылық деуге де болады. Бұл адамның өз мінез құлқын көздеген мақсатына алаңсыз бағыштауы, мұны өзінен ұстаған бағыт-бағдары, позициясы, танымы мен сеніміне, асыл арманына бағындыра алуы, бұл мақсаткерлік, яғни мақсатқа талпынушылық болып табылады. Яғни өзінің наным сеніміне, соған жалпы асыл арманына барлық мүддесін соған бағыттауы. Ал борыш пен жауапкершілік бұл адамның үй іші, әке-шеше, тума-туыстарына перзенттік парызынан туындайтын қасиет бұл жауапкершілік пен борыш болып саналады. Ал мейірімділік пен ізгілік бұл екеуі жалпы егіз қоздай бір-бірінен ажыратуға болмайды, яғни мейірімділік, ізгілік. Оларға жаңағы әке-шеше, ағайын-туыс, тағы басқаларды көңіл бөлу, олардың сеніміне ие болу, айналасындағылармен өзара дұрыс қарым-қатынас жасау адамға эмоциялық жағымды тиімділік, осы мейірімділік пен ізгілікке жатқызатын мінез бітісі. Ал адалдық пен шыншылдық бұл бір-бірімен қайнасқан кісінің жақсы мінез бітістері болып табылады. Мінез бір-бірімен қатынас байланысы бар адамдардың қасиетінің жүйесі, тұтас құрылымы болып табылады. Осы мінез құрылымында сенім, қажеттілік пен мүдде, интеллект, онан кейін бұл ерікті айтуға болады. Мінез құрылымындағы ерік. Енді осы мінез құрылымындағы сенім деп отырғанымыз, бұл қалыпқа түскен адамгершілік айқындала бастаған мінездің негізгі компонентіне сенімділік жүйесі кіреді. Бұл жаңа мінез құрылымдағы сенім. Ал мінез құрылымдағы қажеттілік пен мүдде бұл басымдылығына қарай адамның өзіндік мінезі қалыптасады. Ал мінез құрылымдағы интеллект бұл адамда байқағыш, жазбай танитын қасиеттің болу-болмауы, өзгермелі болып отыратын, тез бағдарлауға мүмкіндік беретін орамды ақылының, немесе оған керісінше оралымсыз бен баяулыққа тән болуы, адамның құбылыстарды терең талдай алуы, не болмаса мәселеге үстірт қарауы, осының бәрі жеке адамды сапа жағынан сипаттайды. Бұл мінез құрылымдағы интеллект болып табылады. Ал мінез құрылымдағы ерік болса, бұл қалыпқа түскен ұнамды мінездің өзге жеке адамның ерік жігері сапасы болып табылады. Жалпы мінездің типтері екі түрлі типке бөлінеді. Бұл конформды мінез типі, болмаса дербес мінез типі болып. Енді бұл жерде конформды мінез типіне басқа біреудің ой пікірімен санасқыш, жұрттың айтқанына тез иланып, көне қоятын, айтқан сөзді сынамай-ақ қабылдайтын, стресс жағдайларында бейімделе алмайтын адамдар бұлар конформды типке жатады. Ал дербес мінез типінде жататын адамдар өзіндік нанымы бар, дербес пікір және нақтылы шешімге келе алатын адамдар бұл дербес типке жататын адамдар. Мінездің еріктік сапаларының өзі күшті және әлсіз болып бөлінеді. Бұл жерде күшті мінезге мақсатқа талпынушылық, дербестік, тоқтамға келгіштік, батылдық, шыдамдылық, тәртіптілік, жинақылық, ерлік тағы басқалар, бұлар адамның күшті мінезі. Ал әлсіз мінезге бұл бұрынғай теріс, негативизм, иланғыш, қыңырлық, ұстамсыздық, жүрексіздік тағы басқалар бұл әлсіз мінезге жатқызуға болады. Осы мінез тақырыбын қорытындылай келе айтатын болсақ, бала мінезін тәрбиелеу мұғалімнің жаңашылдығы мен шығармашылығын үнемі қажет ететін
бұл жолда ылғайда жалықпай, қажымай әрекет етпейінше, тиісті нәтиже шығармайтын өте жауапты жұмыс болып табылады. Сонда жалпы бұл жаңа айтқан мінез бітістеріне, мінезге тәрбиелеу бұл педагогтардың қолында. Сондықтан мұғалімдерге жалпы үлкен баланың мінезін тәрбиелеуде қалыптастыруда жауапкершілік артылады. Біздің бүгінгі 18-ші дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.